Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге журналист Ұлан Нарынбек. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы белгілі жыршы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейінің директоры Ұлжан Байбосынова. Ұлжан ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Наурыз мерекесі құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Өзіңіз басқаратын музей осы келушілерге арнап қандай да бір мерекелік бағдарламалар әзірледі ме? Әрине. Енді өзінің аты айтып тұр, Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейі деп. Осы атына лайық, өзінің жыл бойына Наурыз мерекесіне лайық бағдарламалар, іс-шаралары жүріп отырады десек артық айтқандық емес. Өйткені енді біздің музей осы бірден бір республикамыздағы жалғыз музей болып есептеледі. Осы қаншама ұлттық жәдігерлерімізді ұстап отырған, сақтап отырған, сол себепті сол мұраларымызды насихаттауда біздер жыл көлемінде әртүрлі осындай іс-шараларды өткізіп отырамыз. Жалпы дәстүрлі музыкалық өнерімізді насихаттау мәселесінде. Жақсы. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында ұлттық код, ұлттық мәдениет сақталмаса, ешқандай жаңғыру болмайтын айтылады. Сіздің пікіріңіз? Өте дәл-медәл, нағыз өзекті тұста елбасымыздың осы рухани жаңғыру бағдарламасы жарияланды деп есептеймін. Өйткені шын мәнінде қазіргі таңда біздің ұлттық бүкіл болмысымызды, бет-бейнемізді анықтайтын, айшықтайтын бұл біздің дәстүрлі музыкалық өнеріміз болып есептеледі. Өйткені дәл осы өнеріміздің ішінде біздің әніміз, күйіміз, жырымыз барлығы осы жаңағы ұлттық кодты айшықтайтын, айқындайтын мәселелер көтерілген. Яғни осы ән күй жыр өнерімізде бүтін біздің тарихымыз, мәдениетіміз барлығы тұтасқан. Сондықтан дүниежүзіне, әлемге танытуда біздің ұлттық өнеріміз басты ұстанатын принципіміз болу керек деп есептеймін. Қандай мәдени жетістіктерімізді дүниежүзілік сахнаға таныту керек деп есептейсіз? Енді жаңа айтып отырғандай, біздердің осы ән күй жырымыз бұл ешбір ұлтта жоқ десек, бұл енді бір жағы мақтанғандығымыз, бір жағы оны өзіміздің өнерімізді мадақтағандығымыз деп есептеймін. Шын мәнінде біздің осы өнеріміздің ішінде мысалға тек бір жыраулық өнерді алайықшы, мен өз басым осы жыраулық өнерді насихаттаушысының бірімін. Жыраулық өнеріміздің өзінде сан ғасырлық тарих жатқан өзіңіз жақсы білесіз. Сонау Сақ дәуірінен бастап Тоныкөк Күлтегін жазбалары осы жыраулық жыршылық өнердің бастамасы болып есептеледі. Онан кейін жаңағы біздің түрік қағанаты, онан кейін Ноғайлы кезеңі, одан кейін Оғыз Қыпшақ дәуірі кезеңінде барлығы үзілмей жалғасын тауып келді. Кешегі орта ғасырдағы біздің хандық дәуірдегі біздің жырауларымыз осы хан сұлтандарға ақыл кеңесшілік қызметті атқарып келді. Кешегі соңғы қазтуған Асан Қайғыдан бастап Бұқар жырауға дейінгі кезең. Одан кейін де осы жыраулық жыршылық өнеріміз осы біздің бүтін ұлтымыздың әлеуметтік мәселелерін өте жоғарғы деңгейде айтып насихаттап келді. Яғни жалпы халықтың ұраншысы, халықтың насихатшысы, халықтың тәрбиешісі ретінде біздің ұлттық бүтін идеологиямыздың насихатшысы ретінде танылды. Бұның барлығы біздің жалпы ұлт тәрбиесі үшін, ұлттың жаңағы өзінің ұстанымы үшін, дүние танымы үшін, көзқарасы үшін нақты бір бағдарды сілтеді. Сондықтан біздің осы өнеріміз бұл әлемдік деңгейде танылуға тиісті деп есептеймін. Және танылуға тұрарлықтай ұлы өнер деп ойлаймын өз басым. Музей директоры, жыршы, ғылым кандидаты ретінде мәдени қазыналарымызды әлем жұртшылығына таныстырудың қандай жаңа тәсілдерін ұсынар едіңіз? Енді бұған дейінде біздің өнеріміз әлемге танылмады деп айта алмаймыз. Мысал үшін кезінде 1925 жылы өзіңіз жақсы білесіз, Әміре Қашаубаев Францияда ән шырқады. Сонан бастап біздің өнеріміз жалпы әлемге танылып келе жатырған жағдай бар. Енді соңғы осы тәуелсіздік алғанымыздан бері, соңғы 25 жылда
біздің өнеріміз елбасымыздың саясатының арқасында біз емін-еркін әлем халықтарында өз өнерімізді насихаттауға мол мүмкіндік алдық. Оның біріне өзім куәмін, өйткені өзім қаншама осы Европа, Америка, басқа да шығыс елдерінде көптеген осы үлкен осы жиындарында, концерттерінде, үлкен фестивальдерінде қатысып келдім. Соның айғағы ретінде айтайын, мысалы осы біздің күй өнеріміз болсын, ән, жыр өнеріміз болсын, әлем жұртшылығы өте мұқият тыңдайды, өте жоғары бағалайды. Және де осы біздің өнеріміздің тағы да бір көз жеткізіп білеміз, соншалықты мағынасы терең, мәні зор өнер екендігіне. Яғни бұл біздің бүгінгіндегі 25 жыл соңғы азғантай ғана 25 жыл ішінде біздің осында керемет дамуға, сондай керемет жақсы деңгейге жетуімізге біздің сол жалпы қанымыздағы, тегіміздегі осы мәдениетіміздің биіктігінің нәтижесінде деп есептеймін. Жалпы өзіміздің ұлттық ішкі терең білімділік, мәдениеттілік осы біздің өнерімізде жатыр ғой деп ойлаймын. Жақсы. Енді осы ұлттық өнерді насихаттау тұрғысынан алғанда музей тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Музей тарапынан осы біздің елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында біздер осы музейіміздегі мына мемориалдық экспонаттар дейміз ғой, яғни мына ұлы тұлғалардың қолына ұстаған, яғни қолының майы сіңген деп жатамыз, сол жәдігерлерін, соны жинаумен айналысып келе жатырмыз, яғни соны жалғастырып жатырмыз десек болғандай. Бұған дейін музейімізде біздің Абайдың, Біржан Салдың, Махамбеттің, Сүгір, Сейтек, Есбай, Қазанғап сияқты, Жамбыл, Кенен сияқты сондай ұлы тұлғаларымыздың өнер жасаушы, солардың өздерінің қолына ұстаған аспаптары, яғни сол музейде сақталып келді. Соның сол сақталған мұраларды тоқтап қалмасын деген негізде осы рухани жаңғыру бағдарламасының іске асыру мақсатында сол әр қарай жинақтауды біздер тағы да жалғастырып кеттік. Яғни соңғы біздің осы өнердегі үлкен тұлғаларымыз, мысалы айтатын болсақ, кешегі керемет жезтаңдай әнші Жәнібек Кәрменов, Тірі Қазанғап атанған Сәдуақас Балмағанбетов, Шертпегейдің шебері атанған Уәли Бекенов, кешегі ғана осы Біржан Сал мен Құнанбайдың сценарийін жазып керемет қандай өзінің бай жігіт күйлерін жеткізіп кеткен Таласбек Әсемқұлов, сол сияқты көптеген осы өнер тұлғаларының соңғы өмірден озып кеткен солардың аспаптарын осы музейге алдырдық. Бір 50-ге жуық аспап алдырдық десек артық айтқандық емес. Яғни тіпті бүгінгінде аңызға айналып жүрген көзі тірі өнерпаздар, яғни ауызекі жеткізушілер, мысал үшінге Сержан Шәкіратов Маңғыстаудың күйлерін бұл күндегі ауызекі жеткізіп жалғасығын тауып жалғастырып келе жатырған Қажыбек Бекбосынов, кеше Ғарекеңнің Ғарифолла Құрманғалиевтің шәкірті, Мұхамеджан Тілеухановтың, Алмас Алматовтың сияқты сондай қазіргі таңда өзі аңызға айналып жүрген сондай үлкен өнер тұлғаларымыздың аспаптарын музейге алып келіп қойдық. Яғни бұның мақсаты неде? Мақсаты біздің осы өнеріміздің жалғаспай жеткендігін дәлелдеу, яғни соны келешек болашаққа әр қарай жалғасуына, яғни осы өнердің әр қарай осы ұрпақ жадында сақталуына қандай да бір септігін тигізіп үлесімізді қосу бар мақсатымыз сол. Яғни өнердің үзілмеуіне, бүгінгі жастардың әр қарай сол өнерімізді алып баруына барынша сол музей тарапынан мүмкіндік жасау деген ой. Енді аға буын өнерпаздардың музыкалық аспаптарының сіздердің музейге жеткені енді ол белгілі, туысқандары, бауырлары әкелуі мүмкін. Ал көзі өтіп кеткен, бұл өмірден өтіп кеткен, мысалы Абайдың деп айтсыз, басқа да тұлғалардың аспаптарын қайдан таптыңыздар? Қалай жинақталды? Енді өзіңіз жақсы білесіз, мына Ықылас атындағы халық музыкалық аспаптар музейі 1980 жылы ашылған болатын. Ашылуында соның басқасында белгілі қоғам қайраткері, этнограф ғалым Өзбек Әлжәнібеков сол кісінің бастамасымен. Сол кезде осы музей ашылу барысында
осы біздің бақсы аспаптарынан бастап, үлкен-үлкен осы тұлғалардың аспаптарын жинақтап, осы музейге сол кезден бастап қойылған болатын. Сол кездегі осы жаңағы айттым, бақсы аспаптары, қалаберді, осы жыраулар, кешегі мына Қырымның 40 батырын жеткізген мұрын жырау, қызыл жырау сияқты, сосын жаңа айтып кеткен тұлғалар, Нартай, Шашубай сияқты, солардың барлығын өңір-өңірден жинақтап осы музейге алып келіп қойды. Яғни осы музейдің ең құнды жәдігері болып есептелетін осы біздің тұлғалардың аспаптары болып табылады. Мен осы музейге келгенде зерттеп қарасам, жалпы Азия, осы Орта Азияда, Орта Азияда жалғыз-ақ музей екен біздің музыкалық аспаптарды сақтап отырған. Біз бірнеше осы халықаралық жиындар өткіздік. Сол кезде осы жан-жақтан, сол Қырғыздан, тәжіктен, өзбектен, қарақалпақтан, әзірбайжаннан келген ғалымдар сонда таң қалды. Мынау сіздер осындай өздеріңіздің мұраларыңызды қандай құнын құндап отырғандарыңыз бұл бізді қайран қалдырады деп. Бізде де қаншама тұлғалар өтті, бірақ солардың шын мәнінде қолына ұстаған аспаптарын қайда алғанын да білмейміз, тіпті онымен біз қызықтамаппыз да деген сондай өздерінің ойларын, пікірлерін айтты. Яғни бұл біздің жаңа айтқандай жалпы қазақтың өзінің менталитеті келешекті, болашақты өте жақсы жаңағыдай бір көріп отыратындай, жоспарлап отыратындай сондай бір қабілеттері бар екендігіне тағы да бір көз жеткіздік. Енді сол кезінде сол жасап кеткен осы керемет музейімізді енді біз соны жоғалтып алмай, жойып алмай сол үрдісті әрі қарай жалғастыру ғой бар мақсатымыз. Енді сіздердің музейде қазір қолданбайтын музыкалық аспаптар бар. Солардың зерттеулі жайы қалай? Оларды қайтадан қолданысқа енгізу мәселесі. Я, дұрыс айтасыз, бізде көп аспаптар кешегі Болат Сарбаев дейтін керемет үлкен ғалымымыз болды. Көп аспаптарды сол 80 жылдарда ол кісі ұмытылып бара жатырған, тіпті жойылып бара жатырған аспаптарды қайта қалпына келтіріп, мысалға саз сырнай дейміз, сыбызғы, жетіген, сондай аспаптарды қайта жаңғыртып, сол кезде бір қолданысқа түсірген болатын. Ең әуелі сол фольклорлық этнографиялық ансамбльдер құрылып, сол кезде сол ансамбльдерге осы аспаптарымыз біздің қайта дыбысын шығара бастады. Мысалға жаңа айтып отырған саз сырнай аспабы Болат Сарбаевтың жаңғыртуымен жетіген, тіпті осы аспаптардың тіпті репертуарына дейін жоғалып кеткен. Мысалға бір сыбызғыны ғана алайықшы, сыбызғының өзін мысалға қаншам 300-ге тарта күйін бізге мына Монголияға көшіп кеткен кезінде ана аласапыран заманда Қали Құмахайұлы дейтін қазір көзі тірі әкелеріміз сол кісі сол жеткізіп берді баян үлгейде бері қарай Қазақстанға келіп 300-ге тарта сыбызғы күйлерін. Өкінішке орай мына жетігеннің саз сырнайдың күйлері мысалға бізге жетпей қалды. Бірақ дегенмен дыбыстандырылды. Қазір Құдайға шүкір деуге болады, жақсы дамып жетіліп келе жатыр. Бірақ соның ішінде кейбір аспаптарды мысалға мүйіз сырнай дейміз, боғшақ дейміз, одан қалды мына мес сырнай дейміз. Осы аспаптардың әлі де бұл кішкене қолданысқа түспей тұрған жайы бар. Мысалға батырлық жырларда айтады ғой, сырнайлатып, кернейлетіп деп. Сол мысалы керне аспаптарымыз, сол аспаптардың қазіргі таңда сол қолданыста кішкене әзірге жоқ. Репертуар болса да мәлім емес. Сол себепті біздің әлі де зерттелмей жатқан, әлі де қолданысқа түспей жатқан музыкалық аспаптарымыз жетерлік. Енді бұл біздің бай қазынамыздың әлі де сарқылмай жатқандығының бір айғағы деп айтуға болады. Сарқылмас қазына деп кезінде Рахманқұл ағамыз Бердібаев керемет бір өзінің еңбегін жазған еді ғой. Нағыз дөп басып айтылған жайт, яғни біздің жалпы ұлттық музыкалық өнерімізге байланысты. Біздің жалпы ұлттық өнеріміз әлі көп зерттеуді қажет етеді. Әлі де оның тамырының тереңде екенін әлі де біз көз жеткізумен келе жатырмыз. Ғалымдар мәселесі қалай? Осыны зерттейтін ғалымдар бар ма? Қазіргі ғалымдар Құдайға шүкір бізде бар.
мына Сасырнай аспабын зерттеп жүрген осы сол Болат Сарыбаевтан кейінгі қазір Гүлфай Рузалбағай дейтін консерваторияның ұстазы осы магистрлық докторлық жұмыстарды жазып жүрген оқу құралдарын шығарып жүрген сол сияқты мына жетіген аспабынан біздің Нұргүл Жақыпбек деген ол кісі де осы жетіген аспабын зерттеп түбегейлі оның репертуарын көбеюіне көп өзінің жаңағыдай үлесін қосып жүрген қалаберді ғылыми зерттеу еңбектерін жазып жаңағы айтқандай оқу құралдарын яғни бұның барлығы бұл аспаптар қазіргі таңда біздің консерваторияның халық музыкасы факультеті бар сол факультетте бұл аспап пән ретінде кәдімгі жүріп отыр. Одан кейін мына сыбызғы аспабы. Сыбызғы аспабын кезінде жаңағы айтқандай біздің осы консерваторияның ректоры Дүйсен Қасейінов болып тұрған уақытта сол кезде Талғат Мұқышевті сол Башқұртстанға жіберіп осы сыбызғыны жаңа айттым ғой жойылып кеткен тіпті жоғалып кеткен аспап болғандықтан сол Башқұртстанға жіберіп сол жерде оқытып алып кәсіби кәдімгі оқытып алып сол қайтадан Қазақстанға қайтарып сол қазіргі таңда сол консерваторияда оның да класы ашылып кандидаттық диссертациясын қорғап Талғат Мұқышев ағамыз оқулық құралдарын жазып қазіргі таңда шәкірттерін тәрбиелеп сол осы кісілер тәрбиелеген шәкірттер қазіргі таңда республикалық халықаралық конкурстардың лауреаттары атанып жан жақта өңір-өңірде колледждерде оқу орындарында осы аспаптарды ары қарай дамуына өз үлестерін қосып келе жатыр. Келушілермен байланыс қаншалықты жолға қойылған? Музейдің келушілерін енді жаңағы сөз басында айттым ғой жалпы біздің музей республикамызда жалғыз музей болғандықтан бұл музей өте аты мәшһүр жалпы қазаққа сол себепті тек қазаққа ғана емес жалпы шетел халықтарына да бізде музейдің есігі әрдайым дамыл таппайды халықтан Құдайға шүкір кенде емес біз келушілер өте көп енді біздің бүгінгі күндегі бүкіл мақсатымыз сол тек аспаптарды ол экспонат ретінде ғана емес оның бүгінгі күндегі жанды аспап екендігін оның бүгінгі күнде оның қаншама оның репертуары бар екендігін жалпы бұл күнде халық арасында ол кеңінен өзінің жаңағы функциясын яғни қызметін атқарып тұрған тірі жанды аспап екендігін дәлелдеу сол себепті біз әрбір аптаның жұма күндері осы музейімізде концерт залымыз бар ұлттық нақышта жасалған сол концерт залымызда біздер жаңағы айтқандай ән күй жыр кештерін жасап отырамыз енді былтырғы біздің үлкен жаңалығымыз өзіңіз білесіз жақсы куә болдыңыз біз осы 150 жылдық тарихы бар Ахан сері домбырасын таптық Сәкен Жүнісовтің өзінің қолында сақталуымен сол домбырасын музейге қойдық экспозициямызға онан кейін енді бір тағы бір керемет жаңалығымыз болғалы тұр жалпы біздер осы Құрманғазының биыл 200 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО мен бекітілген сол 200 жылдықтың аясында біздер осы Құрманғазының Астрахань қаласында Құрманғазы мәдени орталығында сақталған домбырасын музейге уақытша көрмеге алдырып жатырмыз және де сол домбыраның көшірмесін музейге алып қалмақпыз. Қалаберді осы Құрманғазының көптеген шәкірті болды ғой, соның бірі Ерғали Ешжанов, сол Ерғали Ешжановтың 100 жылдан аса болған домбырасын осы музейге сыйға тартпақшы Орал өңірі. Сондай бір жақсы жаңалықтарымыз бар. Енді мына 42 айында өтетін аңыз домбыра республикалық байқауы туралы қысқа нұсқа айтып кетсеңіз. Жақсы. Осы елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасының іске асыру мақсатында біздер музейден шеберлер кеңесін құрған болатынбыз. Неге десеңіз, жалғыз ақ осы ұлт аспаптарын насихаттап тұрған музей болғандықтан біздің бүгінгі күнде ұлттық аспаптарын жасаушы шеберлерін насихаттау бұл біздің міндетіміз деп есептедік. Сол себепті біз шеберлердің кеңесін құрып, сол кеңестің құру мақсатында біздер яғни осы шеберлердің жұмыстарын насихаттау үшін жылма-жыл өткізіп отыратын аңыз домбыра республикалық байқау бәйгесін жарияладық. Сөйтіп, яғни бұның мақсаты біздің осы аспаптарымыздың кезінде мысалға жаңағы сетек қазанғап деп айтып жатырмыз ғой, сол аспаптардың үнін естісек бір керемет қоңыр үн естіледі. Сол қоңыр үн бүгінгінде содан біз кішкене айырылып бара жатырған жайымыз бар.
қазір сол себепті, сол мақсатта біз сол домбырамыздың қоңыр үнін қайтару. Яғни қоңыр үнін қайтарсақ, біздер сол жаңағы әніміздің де, жырымыздың да, күйіміздің де мазмұнынан айырылмаймыз деген сондай бір ой түйдік өзімізше. Жақсы, Ұлжан ханым, өкінішке орай бізге берілген уақыт аяқталып қалған екен. Студиямызға келіп, сұрақтарыңызға жауап бергеніңізге сізге рахмет айтамыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, сұхбаттың бүгінгі қонағы белгілі жыршы Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейінің директоры Ұлжан Байбосынова болған. Естеріңізге сала кетейік. Сау болыңыздар.